Достар, видео басталмай жатып, мен екі адамға пиар жасаймын деп шештім. В общем, бірінші каналымыз Нелзи Майнкрафт. Иә, мен бұл балаға, в общем, деген бір рет, иә, достар, бір рет пиар жасаған болатын. Иә, в общем, превью, шапка, аба, в общем, бәрі бар дерзкий, достар. Егер мынау видеосын көрсеңіздер, достар, кейбір видеосы өзінікі болмаса да, ну, нормально дыбыстаған. Және де, достар, бұл ағылшынша видеоны өз еңбегімен переводчиктап, короче, аударып енді салып отыр. Достар, еңбегін бағалап, давайте 73 подписчигін 100 подписчик қылып тез тез көбейтіп тастайық, достар. Сол кезде мен, короче, ырза болып қалатын боламын. Және де мынау егер де Майнкрафтта күн жоқ болса деген видеосына кіріп, Шелдидан келдім деп жазып кетіңдер. Ендеше екінші адамға. Достар, біздің екінші каналымыз Нелзи KZ, в общем, жеті подписчик қой. Иә, достар, бұл кім вообще, бұны танымаймын деп отқандарға, достар, бұл менің, короче, інім ғой. Иә, яғни бұл Нуб пен Продағы нуб болып түскен адам, яғни бомж өмірінде де нуб болып түскен. Короче, достар, енді онша видео салмайды. Енді жақын арада видео саламын деп отыр. Ну, енді көреміз, достар. Короче, жақын арада видео салып қалуымыз мүмкін бұл арнаға да. Енді жеті подписчикті, в общем, көп қылып тастайық, достар, тіркеліп и Нуб пен Нубик деген видеосына Шелзидан келдім деп жазып кеткенше видеоны көре берулеріңе болады. Ё-моё, ё, жаман түс көрдім ғой, ё, базар жоқ. Уф, ё, сонда нубтың келгені, полицияның біз іздеп келгені бәрі өтірік қой да. Е, базар жоқ. Мына сандықтан тез тез киімдерімді алып алайын. О, алмаздар тұр ғой. Тез тез киіп алайын, ё-моё. Мен жестко қарным ашып тұр, айтпақшы да, Джонни екен, ё-моё. Ё-моё. Короче, мынаны алайын. Написать қосайын, Джонни дейді. Аға, мен шұғыл түрде ауылға кетуім керек. Я, қуа де осылар бар ғой, ё-моё. 21 ғасыр, звондайсың ба ма? О. Так, қандай тамақтар? Ё, алма жейікші шамалы. Вообще деген. О, күшті анау. Ё, осы алманың бір жаман жері деген туалетке дейін екі рет барасың ғой. Е, базар жоқ. Так, Джонни ауылға кетті. Ё, не істесем болады? Шамалы бір қораларды көріп. Мен қораларды көріп. О, соңғы шөптерін бердім. Все, осылар жейді. Не? Ол енді азанға ертеңге дейін жетеді деп ойлаймын. Ё, сонда менің көрген полиция, нуб деген өтірік пе екен? Бірақ енді деген мен түстің бір бөлігіне сенемін де. Алманы жеп алайын. О, дерзко. Е, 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 айбай, ішім, айбай, ішім, ішім, ішім. Ей, мынау кім? Ё. Ё-моё. Сен кімсің? Е, Тағы е, е, кімсің, е, шық. Ей, шық. Өзім ісім ауыр, тоқтай тұр. Түсіп алайын, болды ма, түсіп алайын. Фу, сасытып жатыр. Е, мына әкесінің туалетінде отқан сияқты шығып жатыр ғой. Е, әкеңнің артқы аяғын, мен алдыңғы аяғы. Шық, е, кет бар. Бол, іші ауырып жатыр. Ай, бол, бол. Күте тұр, күте тұр. О, е, бол, шықпай ақ қой, күте тұрамын, ё-моё. Қап, мына нубтың кесірінен. Е, сен кімсің, а, туалетке кіріп кете бердің? Е, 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 қазір шықпасаң қылышпен ұрамын, шық, шық бол. Е, болды, болды, болды. Шық, тұр мына жерге. Тұрамын, тұрамын. Жыбырламай тұр. Аяғын Тоқта. көтерейін бе? Жоқ, аяғын көтерме. Е, тұр, е, прикол ұстай бермей. Тұр ана жерге. Ойбай, Е, алмас. е, мақұл, е. Е, тыныш тұрсаң ұрмаймын, е. Е, кімсің, е? Е, мен нубпын. Е, не болды? Е, мен тура сен сияқты бір нубты бар емес, қазір ғана түсімде көріп шықтым бар ғой. Йо, достар, енді мынадан кейін мен түске сенетін болдым ғой. Е, тұр, жыбырлама. Тауық, е, тауықтан қамап қоймайсың ба? Е, тоқтай сен, е, шашың немене бәле, шашың өспей қалған ба? И өзі ата. Үйің бар ма өзі? Үйің қаяқта сенің деген? Ей, мен сенің үйің мынау не деп татына түсіп құлай қалсаң. Е, е, ты, е, ты чё? Жүрші, үйін көрсетші, кәне үйің вообще. Үстіңдегі не тасып кет. Е, бұл ең қымбат алмаз не киім? Е, достар, мына жер, уф, мына жер түсімде жарылып еді, сап сау екен. Қан, кән вообще үйінде жоқ шығар енді. Кумаси. Hı. Қалсай. Қалсай жақсылап. Қарсы жақсылап десей. Е, мынау сенің үйің ба вообще? Е, күштің ба? Е, Күшті, иә. фу, сасып жатыр ғой мына ішін вообще. Жуып тазалайсың ба сен? Тазалайын. Е, сойып жіберемін қазір, е. Е, бітті, бітті, бітті. Е, Бітті. короче, маған тиіспей түсіндің ба? Йо, Е, ки. сенде алмаз бар ма не? Е, мен алмазный аяқ киім. Е, маған аяқ киім керек па? Е, бермеймін, е, бермеймін. Мен айтқанымды тыңдауың керек сен. Е, Е, мына киімің вообще кір-кір, мынаны жуасың ба мынау төсегіңді? Е, бұл көти туси. Е, мынау гурчи төсек емес. Мынау Е, бұтына, бұ бұтына не памперс киіп алғансың ба? Е, бұл Италияда на киген туси ғой. Е, қуа Сенде берме. бұндай памперс жоқ. Е, тоқта, тоқта. Е, Вот. сен білесің ба? Е, Е, не? мына Италиядан алып. Мына төсекті Е, Италиядан? я, сен... Сен азимысың. Е, Е, тілім келмей кетті. е, короче, е, Әзірбайжан емеспін мен, қазақпын мен. Е, жүрші сен Италиядан алған киім бәрін мен бұл түк емес, бұл жүр кеттік, мен Италиядан да мықты бұл. Басын тауып алайын ба? Е, е, мына қылышпен қазір су бауызып жіберемін қазір, е, Е, мә. саған емес, ана қосқа құтып тұр. Жүр кеттік тез тез. Йо, Е, кеш болып жатыр. Сен сасып кетсең үйін көрейік те. Е, сасыма не? Е, тайсың не? Короче, кір міне. Сен Уә, міне вот мынаны Италияның есігі десе болады, сенде вообще есік жоқ. Маған жетпейді екен. Е, кетемін, мә. Е, чомыласың ба сен? Үстің сасып кетті ғой. Е, Уә, оттай уә, берме. Тамақ. Е, е, О, тиіспе, жақсы. тиіспе, тиіспе, өзім берем, берге, мә, мә, берге. Е, тамақ без қарным ашып кетті. Мә, мынаны вообще енді тамақ сұрама, түсіндің ба? Осы алманы жейсің. Е, осы аман десем ка үйің осып тастаймын. Е, Ха, кетемін. күшті болады, күшті болады. Е, кет, сойып жіберемін, мен, сойып жіберемін. Мақұл, Сойып жіберемін. мақұл, алма, алма, алма. Вот, міне, мынау туалет. О, мынау ванна ғой. Ішкі туалет пе? Е, түспай, кет бар, е. Кірме, кет, сасытасың, е. Вот, мына Ма. компьютер не екенін білесің ба? Ойбой, сен білмейтін де шығарсың. Не бұл компьютер деген? Компьютер деген бұл Майнкрафт ойнайсың, GTA ойнайсың. Е, ойын ғана емес, короче, жұмыс істейсің. Вот, мынау телевизор ғой. Қаяқтан алды деп ойлайсың мынаны? Мә, мәссаған, сен қаяқта жүрсің? Е, мынау менің алшы, бергеле. Вот, міне, американский телевизор. Ү, мә, Мына менің алмаз. медалдарым. Бұл мына медалды білесің ба менен қайтып алғанын? Қалай алдың? Карате, Көтер. каратеге қатысқан мен ұрып ұрып тастаймын қазір. Айбай, ботты, ботты, алма, алма. Короче, алма. көрдің ба, екі ақ рет екінші орын алғанмын. Вот, міне, мына заттардың бәрі қымбат. Е, Я, е, алмаз бар ма? төкпей шашпай же. А, алма бар ма? Жүре сен төсегіңнен де таза төсек. Е, мен алдымда тісім болса Вот, төкпей міне. тастайды деймін. Міне, төсекті алып ал осыны. Е, Е, кір қылмай, түсіндің бе? Мен төсегіме жетпейді екен ғой. Е, кет, құр кетті жол. Міне мынау. Мә, мына сандықта не бар? О, о, Тиіспе, алмаз, тиіспе, тиіспе, алмаз. кет. О, нанғала. Алмаздар. О, қайттым, Ё-моё. қаштым. Алмаз, е, нуб, нуб бергеші саған бір нәрсе айтайыншы, нуб. Е, олма бұлақ. Ұрмаймын. Короче, нуб, мына алмаз, мен мына алмаздардың бар екенін ешкімге айтпа, мақұл ма? Мен бұл алмаздарды тонағам. Е, сен түн болмады ма? А? Түн болмады ма? Е, түн болды. Е, айтпақшы, түн болды, кет, үйіңе кет бар. Вот, құр, жоғал үйіңе, не не Таған істеп жүрсің? алмазды ұрлап алдым, кеттім мен. Е, әпкел, әпкел бер, Е, әпкел. е, ам, ботты берем. Берем. Сойып жіберем, әпке бол, Ботты, әке бол. берем. Ё-моё, кет бар. Бар үйіңе қайт тез тез деген. Е, мынау ақ менде. Е, қолыңда тұр ғой, е. Е, жоқ ол, саған Е, елестеген. мақұл, ала бер. Бірақ ешкімге айтпа, е, түсіндің ба? Е, таған осын бердім ғой. Маған кішкене тамақты алып аламын. Е, алма, е, бол, шық бар, е, нубе. Сасып жібердің ғой. Е, ұла бермес. Е, мақұл, е. Давай, е, нубе. Давай, сатып бас. Е, кет. Е, не дейді мынау? Е, ё-моё, осындай бомж нубтар енді көбейіп кетті бұл. Қаптап жүр ғой. А, осылай мазаны алатындар бар ғой, ё-моё. Аяққа оратып. Ұйықтайшы, о, бір күнім осы нуб үймен таныстырумен өтті. Не болды вообще мен?